Цифрландыру жаһандық сала. Бұл үрдістен бәсекеге қабілетті экономиканы дамытуды және халқының тұрмыс сапасын жақсартуды ойлаған мемлекеттердің ешбірі бас тартпайды. Қазақстан да осы елдердің қатарында. Сондықтан елімізде цифрлы Қазақстан бағдарламасы енгізілді. Аталмыш бағдарлама цифрлық технологияларды қолдану арқылы халықтың өмір сапасын арттыруға жол ашады. Осы орайда облыс әкімдікте жергілікті атқарушы органдардың 9 ай аралығында мемлекеттік қызмет көрсету бағытында атқарған жұмыстары қорытындыланды. Бүгінде цифрландыру үрдісі тыныс тіршіліктің барлық салаларын қамтиды. Қазірдің өзінде мемлекеттік қызметтердің 90%-дан астамы электронды түрде көрсетіледі. Осы жылы 9 ай ішінде санды және жеке тұлғалар 6 миллион 168 мың электронды түрде қызмет алыпты. Бұл көрсетілген қызметтердің жалпы санының 93%-ын құрайды. Мемлекеттік қызмет көрсету саласы азаматтардың мемлекетпен жанасу негізгі бағыттарының бірі болып табылады және халықтың сенімі мен қанағаттың деңгейіне тікелей әсер етеді. Электронды үкіметтің қалыптасқан инфрақұрылымының арқасында жыл сайын қызметтерді электрондық нысанға көшіру, азаматтардың талап етілетін құжаттардың мерзімдері мен санын қысқарту бойынша шаралар қабылданады. Мемлекеттік қызмет көрсетуде электронды тәсілді танымал етудің ең тиімді жолы тұрғындар арасында ақпараттық жұмыстарды белсенді жүргізу. Осыған орай облыстағы қызмет көрсетуші органдары ағымдағы жылы 4000-нан астам түсіндіру шараларын өткізген. Нәтижесінде денсаулық сақтау саласында көрсетілген қызметтердің саны 4 миллионнан астам. Ол ұсынылған қызметтердің 72%-ын құрайды. Дәрігердің қабылдауына жазылу қызметі үлкен сұранысқа ие. Оны облыс тұрғындары 3,5 миллион рет пайдаланған. 2017 жылы ел бойынша 740-тан астам қызмет түрі электрондық үкіметке шоғырланып, оның 83-і мобильді қосымша арқылы іске асырылады. Ал электрондық үкіметтің веб-порталында ашық үкімет алаңы құрылып, 2000-нан астам дерек жиынтығы ашық деректер порталына орналастырылған. Бір сөзбен айтқанда, электронды үкімет цифрландырудың құрамдас бөлшегі ретінде қалыптасты. Сол себепті осы салада белсенді жұмыс жүргізу керек. Цифрлық Қазақстан бағдарламасының аясында бүгінде еліміздің барлық телек салалары жаңа технологиялармен жарақтандырылып, жоспарға сай цифрлық жүйеге көше бастады. Бағдарлама шеңберіндегі тиісті іс-шаралар өздерінің өміршеңдігін көрсетіп отыр. Айгерім Төлепова, Манарбек Қосқылов, Қостанай телеарнасы.